Сәлем достар, видеоға қош келдіңіздер. Мен бүгінгі видеоны далада түсіремін деп шештім. Қазір міне біз экспо территориясындамыз. Бүгін 5 мамыр, бірақ Астанада әлі де сәл болса салқын және желді болып тұр. Бүгін біз сіздермен Present Continuous'тың келер шақта қолдануы туралы сөйлесетін боламыз. Біз сіздермен Future Simple 3 түрлі жолмен жасалады деп айттық. Оны қарастырдық басқа видеоларда. Will арқылы және be going to конструкциясы арқылы және үшінші Present Continuous арқылы. Will арқылы және be going to арқылы жасалу жолдарын біз бөлек видеоларда қарастырдық. Ол туралы видеоны мына жақтағы сілтемеден немесе видеоның сипаттамасынан көре аласыздар. Be going to ол келер шаққа байланысты жоспарларды айтқан кезде және келер шаққа болжам жасаған кезде қолданылады. Ал will 5 түрлі кезде, ол уәде берген кезде, сөйлеу барысында шешім қабылдаған кезде, болжам жасаған кезде және келер шаққа байланысты факт айтқан кезде, сонымен қатар ұсыныс жасаған кезде, не осы 5 түрлі ситуацияда қолданылады. Енді бүгін осы видеода Present Continuous келер шақ үшін қашан қолданылатынын қарастырамыз. Present Continuous Future Simple үшін қолданылады. Егер біз жақын арадағы уақытқа жоспар қоятын болсақ, және ол жоспар келісілген болу керек. Басқа адамдармен және уақыты бекітілген болу керек, және сол іс-әрекеттің орындалу ықтималдығы жоғары болу керек. Қандай мысалдар айтуға болады? Егер стоматологқа тіркелетін болсақ, онда алдын ала хабарласып, біз бекітіп қоямыз уақытты. Яғни ертең сағат 4-те стоматологқа барамын деп айтатын болсақ, ол іс-әрекеттің орындалу ықтималдығы жоғары, себебі біз жазылып қойдық және нақты уақытын білеміз, келісілген. Сондықтан осындай іс-әрекеттерді сипаттау айту барысында Present Continuous қолданылады. Сонда I am going to dentist tomorrow at 4 o'clock. Екінші мысал, егер достарыңызбен кешке кездесетін болсаңыз, бұл жағдайда да келісілген уақыт, орын бекітілген. Сіз блокнотқа немесе күнтізбеңізге белгілеп алдыңыз уақытты, орынды. Міне, осындай жағдайларда да Present Continuous қолданылады. Сонда I'm meeting with my friends this evening деп Present Continuous қолданылады. Болымды сөйлемдерде де, болымсыз сөйлемдерде де және сұраулы сөйлемдерде де Present Continuous формасы қолданылады. Яғни to be және етістікке ing жалғанады. Сұрақ құрастырып көрейік. Бүгін кешке немен айналысасың? Сұрақ келер шаққа қатысты айтылып тұр. Бірақ ол жақын арадағы болашақ болғандықтан және мүмкін адамның жоспары бекітілген болғандықтан біз сұрақты Present Continuous'та қоямыз. What are you doing tonight? Бұл сұрақ келер шаққа қатысты қойылған. Енді сұрақ туындауы мүмкін. Егер жақын арадағы жоспарлар үшін біз Present Continuous қолданатын болсақ, неге осы жағдайлар үшін be going to-ды пайдаланбаймыз? Be going to конструкциясында жоспарлар айту үшін қолданамыз ғой. Мұнда be going to конструкциясында және Present Continuous-ды да қолдана беруге болады. Мағынасы бойынша ешқандай айырмашылық жоқ. Мысалы, мен Алматыға келесі сейсенбі күні барамын деп айтылатын болса, I'm going to Almaty next Tuesday, немесе I'm going to go to Almaty next Tuesday деп айтуға болады. Сонда I'm going to go to Almaty, немесе I'm going to Almaty next Tuesday деп айта беруге болады. Бірақ Present Continuous'ты қолдану жиірек кездеседі және ол дұрыс естіледі. Олай Мёрфи кітабында да жазылған грамматика туралы және Оксфорд баспасы, Кембридж баспасындағы оқулықтарда солай көрсетілген. Енді келер шаққа байланысты тағы бір нәрсе қалды. Ол Present Simple-ның Future Simple ретінде қолданылуы. Егер іс-әрекет тәртіп, жұмыс тәртібі бойынша жүріп отырған болса, белгілі бір уақытта жүріп отырған болса, онда Present Simple қолданылады. Мысалы, пойыздың күн тәртібі, пойыздың жүру уақытысы, мейлі ол енді жүретін болатын болса, келер шақта, бірақ біз бәрібір Present Simple қолданамыз. Мысалы, бұл пойыз қашан жүреді? When does this train leave? Немесе қашан келеді болса, when does this train arrive? Мейлі ол енді келеді бүгін кешке, бірақ бәрібір сұрақты біз Present Simple-да қоямыз. Өйткені ол уақыт жұмыс тәртібі бойынша бекітілген кесте бойынша жүріп тұр. Сол сияқты кинотеатрдағы кино, онда да жұмыс тәртібімен. Енді қысқаша қайталайық. Present Continuous'ты қолданамыз келер шақ үшін, егер
белгілі бір іс-әрекет нақты бекітілген болса, уақыты, орны және ол орындалу ықтималдығы жоғары болса. Көп жағдайда ол travel, go, come деген сияқты етістіктермен қолданылады. Leave, келу, кету сияқты. Және кездесуге байланысты етістіктермен қолданылады. Сонымен қатар, онда уақыт көрсетіледі, және ол уақыт жақын арадағы уақыт болу керек. Бүгін кешке, осы апта ары қарай кетсе, келесі апта. Енді сіздерге тапсырма. Төмендегі комментарийге келесі сұраққа жауап жазыңыздар. Ол сұрақ What are you doing tonight? Яғни бүгін кешке не істейсіздер? Present continuous формуласын пайдаланып, осы сұраққа жауап жазыңыздар. Сонымен достар, бүгінгі видео пайдалы болды деп ойлаймын. Егер видео ұнаса, пайдалы болса, лайк басыңыздар. Каналға тіркелмесеңіздер, каналға тіркеліңіздер. Және жаңа видеоларды жіберіп алмас үшін қоңырауша белгісін басып қойыңыздар. Келесі кездескенше. Bye.